Сәлем, достар! Бүгін сіздерге Temu сайтынан, сіздерге әлі ешкім айтпаған Temu сайтынан қалай ақша табуға болатынын айтатын боламын. Сіздерге барлығы түсінікті болу үшін осы видеоны соңына дейін мұқият тыңдап шығыңыз. Алдымен сізде Temu сайты болу керек. Temu болмаған жағдайда осы видеоның описаниясында сілтемесін қалдырып кетеміз, сол жерден соткаңызға тартып алсаңыз болады. Сіздер Temu сайтын тартқаннан кейін описанияға екінші сілтемені қалдырып кетемін, яғни осы сілтемеге кіру арқылы сіздер табыс табуға болады. Сол сілтемеге кіргеннен кейін сіздерге осы бет шығады. Осы беттен сіздер барлығын толықтай оқып, түсініп алсаңыздар болады. Жаңағы сілтемеге кіргеннен кейін астына қарай түссеңіз, осы «Для вас» дейтін жерде толық ақпарат тұрады. Яғни сіз Temu сайтының сілтемесін осы жерден аласыз да, басқа адамдарға таратасыз. Яғни сол адамдар сіздің жіберген сілтемеңіз арқылы кірген кезде, Temu сайтын тартып алған кезде сізге 3000 теңге шотыңызға түседі. Яғни одан кейін ол кісі 30 күннің ішінде заказ берсе, сол, мысалы, ол кісі 25 мыңға сауда жасаса, сізге соның проценті түседі, яғни 3000 теңге түседі. Одан бөлек сол кісі жасаған сауданың 10-30% сізге түсетін болады. Ол сілтемені алу үшін осы жерде сары батырма тұр, соны басасыз. Сол кезде сілтеме өздігінен копировать етіледі. Копировать еткен кезде дәл осылай тұрады, яғни сөздерімен бірге. Кісілер осы сілтеме арқылы Temu сайтын тартып заказ берсе, алғашқы заказға 10-30% дейін скидка жасайды және оларға заказдың алғаннан кейін 45 мың купон түсетін болады. Ал енді бұл сілтемені достарыңызға, туыстарыңызға немесе даже ТикТокқа да салып жіберсеңіз болады. Рекке шығып кетсе, сізге көп ақша түсетін болады. Рекке шықпаса, көптен көп сала беріңіз, яғни бір болмаса, екінші видео рекке шығатын болады. Даже өз үйіңіздегі адамға да соның сілтемесін жіберсеңіз болады. Яғни сол кісінің, сіз жіберген сілтемемен сол кісінің телефонына Temu сайтын тартып, алғашқы заказға 10-30% скидка алады және 45 мың купон алады. И сізге де бір жағынан, мына жақтан сол кісі тартып заказ берген үшін сізге ақша түсетін болады. Бұл менің Temu сайтынан тапқан алғашқы 8000 теңгем. Яғни сіздер минимум 8000 теңге болғанда ғана ақшаны шығарып аласыз. Ақшаны шығаратын кезде PayPal программасын тартып алып, сол жақтан шығарып алсаңыз болады немесе Temu сайтының «Кредитный баланс» деген жеріне жіберсеңіз болады. Яғни келесі Temuдан заказ беретін кезде сол ақшаны қолданатын боласыз. Сіздер де үйде отырып дәл осылай ақша тапсаңыздар болады. Қазір TikTok приложениесіне видео салсаңыз, яғни осы сілтемеге кірсеңіз деген сияқты видео салсаңыз, рекке шығып жатса, сіздерге адам көп келетін болады. Осы ақпарат пайдалы болса, каналыма тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып отырыңыздар және де осы ақпаратты достарыңызбен бөлісіңіз.